Ал Беларусьте көп балалы жанұяларды ұзақ мерзімді қолдаудың жаңа түрі ретінде отбасы капиталы, яғни отбасыларға 10 000 доллар көлемінде ақша беру жүйесі енгізілді. Қолға берілмейтін бұл қаражат үшінші немесе одан кейінгі баланы дүниеге әкелген немесе асырап алған жағдайда беріледі. Заң 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енген. Көктемнің 3 айында әлеуметтік құрылымдарға отбасы капиталын тағайындау туралы 2000-ға жуық өтініш түсіпті. Бұл туралы осы елдің еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігінің халық саны, гендерлік және отбасылық саясат бөлімі басшысының орынбасары Марина Артеменко мәлімдеді. Аталған бағдарлама 5 жылға қарастырылған. Осы елдің заңнамасы бойынша отбасы капиталын пайдалану құқығының мерзімі бала дүниеге келгеннен сәттен бастап ол 18 жасқа толғанша жалғасады. Қолға берілмейтін ақшаны тұрғын үй жағдайын жақсартуға, білім алуға, әлеуметтік қызмет көрсету, денсаулық сақтау, ананың зейнетақысын жинақтауға жұмсауға болады. Сонымен қатар қаражатты ақылы медицина қызметтерді шұғыл пайдалануға мүмкіндік жасалған. 116 отбасына наурыз сәуірде депозиттік шот ашылды. Оның жалпы сомасы 1 миллион 116 мың ақш доллары. Жыл сайын 16 мың бала жанұядағы үшінші немесе одан кейінгі сәби болып туылады. Сондықтан біз биыл осынша көлемде өтініш түседі деп жоспарлап отырмыз.